Сәлеметсіңдер ме, екінші сынып оқушылары? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Сөмкеме саламын». Здравствуйте, ребята! Тема сегодняшнего урока «Ложу в сумку». Ребята, сегодня мы будем работать по книжке. Ең алдымен жаңа сөздермен танысайық. Сал, ложи, положи. Саламын, ложу, положу. Сал. Это слово в повелительном наклонении. Сал. Ложи. Не саласың. Это у нас вопросительное слово. Что положишь? Что ложишь? Мен сөмкеге саламын. Я ложу в сумку. Сен сөмкеге саласың. Ты ложишь в сумку. Ол сөмкеге салады. Он либо она ложит в сумку. Ал енді суретке қарайық. Это у нас Анель, а это Алибек. Что говорит Анель? Давайте все вместе прочитаем. Сөмкеме күнделік, дәптер, кітап саламын. Алибек, сен сөмкеңе қаламсауыт сал. Анель говорит, сумку я положу дневник, тетрадь и книжку. Алибек, ты положи в сумку пенал. Алибек отвечает, жарайды, қаламсауытқа қарындаш, ұштағыш, өшіргіш, қалам саламын. Алибек ответил, хорошо, в пенал я положу карандаш, точилку, пластик и ручку. Теперь прочитаем маленький текст и переведем. Мен мектепке барамын. Сөмкеге күнделік, кітап, дәптер, қаламсауыт саламын. Әлібек те мектепке барады. Ол қаламсауытқа қалам, қарындаш, өшіргіш, ұштағыш салады. Сен сөмкеге не саласың? Я иду в школу. Положу в сумку дневник, книгу, тетрадь и пенал. Алибек тоже идет в школу. Он ложит в пенал ручку, карандаш, пластик и точилку. А что ты ложишь в сумку? Ответь, пожалуйста, на вопрос. Сен сөмкеге не саласың? Бірінші тапсырма. Первое задание. Мы должны составить предложение по примеру. Әлібек сөмкеге қарындаштар сал. Әлібек сөмкеге қаламсауыт сал. Имя можно изменить. Например, Жұлдыз сөмкеге өшіргіш сал. София сөмкеге қаламдар сал. Арман сөмкеге кітап сал. Нұрлан сөмкеге дәптер сал. Алмас сөмкеге ұштағыш сал. Здесь мы называем имя и в повелительном наклонении говорим ложи в сумку карандаши, например, и так далее. Второе задание. Екінші тапсырма. Анельдің сөмкесінде не бар, не жоқ? Мы должны ответить на этот вопрос. Что есть в сумке Анель? В сумке Анель, допустим, есть пластик, пенал и книга. Анельдің сөмкесінде өшіргіш, қаламсауыт, кітап бар, қаламдар жоқ. Это значит, в сумке Анель есть пластик, пенал, книжки, но нет ручек. Следующий вопрос. Әлібектің сөмкесінде не бар, не жоқ? Допустим, у него в сумке есть пластик, точилка,
и карандаши. А дневника с книгой нет. Әлібектің сөмкесіндегі өшіргіш, ұштағыш, қарындаштар бар. Күнделік кітап жоқ. Келесі үшінші тапсырма. Тағы да үлгі бойынша сөйлемдер құраймыз. Здесь опять же мы должны составить предложение по данному примеру. Так же, как в первом задании. Анель, қаламсауытқа қарындаштар сал. Анель, положи в пенал карандаши. В первом задании было в сумку, а здесь у нас в пенал. Анель, қаламсауытқа өшіргіш сал. Положи в пенал пластик. Жұлдыз, қаламсауытқа қаламдар сал. Жұлдыз, положи в пенал ручки. София, қаламсауытқа ұштағыш сал. София, положи в пенал точилку. И последнее задание. Төртінші тапсырма. Здесь мы должны по картинкам составить предложение, что мы ложим в сумку, а что мы не ложим. Так. Составим предложение. Я положу в пенал и перечислим предметы. То есть я положу в сумку и перечислим, что мы ложим в сумку. Мен сөмкеге күнделік, сызғыш, ұштағыш, өшіргіш, дәптер, кітап, қалам, қаламсауыт, бояу, кітаптар саламын. Теперь переведем. Я положу в сумку дневник, линейку, точилку, пластик, тетрадь, книжку, ручки, пенал, краски, еще книжки. Так, а теперь что я не ложу в сумку? Мен сөмкеге қоян, қуыршақ, тақта, сөмке, мәшине, парта салмаймын. Я не ложу в сумку зайчика, куклу, доску, сумку, машину и парту. Так, мы составили два предложения, что мы ложим в сумку и что мы не ложим. Әлібек, сөмкене сал. Әлібек, положи в сумку. Это у нас повелительное наклонение. Мен сөмкеге саламын. Я положу в сумку. На этом урок у нас окончен. Сау болыңдар.